Санап үйренейік. Неше қалам? Бір қалам. Бір санының таңбасы мінекей осылай жазылады. Есімізде сақтаймыз. Бір. Неше қалам? Қанекей санаймыз. Бір, екі. Екі санының таңбасы мінекей осылай жазылады. Екі. Есімізде сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей санаймыз. Бір, екі, үш. Үш санының таңбасы мінекей осылай жазылады. Есімізде сақтаймыз. Үш. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей бірге санаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Төрт санының таңбасы мінекей осылай болады. Есімізде сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бұл жерде бес қалам бар екен. Бес санның таңбасы мінекей осылай болады. Есімізде сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Бұл жерде алты қалам бар екен. Алты санының таңбасы осылай болады. Есімізде сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей бірге санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Жеті қалам бар екен. Жеті санының таңбасы осылай болады. Есімізде мұқият сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей бірге санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бұл жерде сегіз қалам бар екен. Сегіз санның таңбасы осындай болады. Есімізде мұқият сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар? Қанекей бірге санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Бұл жерде тоғыз қалам бар екен. Тоғыз санның таңбасы осындай болады. Есімізде мұқият сақтаймыз. Бұл жерде неше қалам бар екен? Қанекей бірге санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Бұл жерде 10 қалам бар екен. 10 санның таңбасы осылай болады. 1 және 0 санынан тұрады.